Ислам шариғаты әрбір адамның жалпы жеке жағдайына жіті мән берген дін. Мысалы, ораза әрбір мұсылманға ақыл-есі түзеу, балиғат жасына жеткен және жергілікті адамдарға парыз. Ал бірақ адамда әртүрлі жағдай болғаннан кейін кейде ауырып қалады, немесе бір сапарда болып қалады. Міне шариғаттың осы адамдардың әрбір жеке басына назар аударуының бір көрінісі, мысалы, жолаушы адамнан осы парыздың уақытша тоқтатылуы. Мысалы, ораза ұстап жүрген адам бір кенеттен сапарға шығу керек болатын болса, ол сапарда бір белгілі бір деңгейде қиыншылық машақат болатын болса, Алла Тағала ол адамға сол оразасын ашып беріп, сапардан келгеннен кейін қалған күнін толықтырып ұстап беруіне Алла Тағала рұқсат берді. Сондай адамдардың бірі ауру адамдар. Мысалы, ауру адамға Алла Тағала оның аурумен қиналып жатқанын көріп, оның қиындықтың үстіне қиналғанын Алла Тағала қаламайды. Сондықтан ауру адам жазылғаннан кейін ораза ұстайды. Ал енді ауруы созылмалы түрде болса, жазылуынан үміт кесілген болатын болса, ол күнделікті сол Рамазан айында жоқ пақыр міскінді тойдырып отыру арқылы өзінің оразасынан құтылуға толыққанды мүмкіндік алады. Сонымен қатар мысалына жүкті әйелдердің емізетін аналар болатын болса, оларға да шариғат уақытша бір жеңілдікпен рұқсат берді.